Баршаңызға сәлем, есімім Назира, каналыма қош келдіңіз. Бүгін етсіз котлет пісірудің рецептісімен бөліскім келіп отыр. Осы кешкі асқа не тамақ істеймін деп осы котлетті жасауды ұйғардым. Және сіздермен бір бөлісіп қояйын деп отырмын. Өте жылдам дайын болады. Және дәмді болып шығады. Осылай менімен бірге жасап көріңіз. Видеомды соңына дейін қарап, астындағы подписаться батырмасын басып, каналыма тіркеліп алыңыз. Бұл тағамды дайындау үшін маған 300 грамм кабачок, бір картоп және бір сәбіз қажет болды. Кабачок, картоп, сәбіз үшеуін де осылай үккіштің ірі жағынан өткізіп аламын. Достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Ой пікірлеріңізді комментарий бөлімінде қалдырып қойыңыздар. Үйде ет болмай қалған жағдайда осы тағамды пісіріп жүрсеңіздер, жылдамдатып, өте жылдам дайын болады, және де денсаулыққа пайдалы витамин ғой бұл жерде. Үккіштен өткізіп, суын сығып алған соң, үстіне 2 жұмыртқа, дәміне қарай тұз, қара бұрыш қосам, бір ас қасық ұн қосып жіберем, сосын дәмдеуіштер, мендегі мята, сосын фаршқа арналған дәмдеуіш, фарштың дәмі шығып тұрсын деп, фаршқа арналған дәмдеуішті қостым мен. Сосын қызып тұрған табадағы майға осылай екі жағын қуырып аламын. Өте бір керемет дәмді болып шығады екен. Осылай жасап көріңіздер міндетті түрде. Енді бұның қасына гарнир жасасаңыздар да болады. Картофельный пюре, макарон, күріш, гречкадан гарнир жасап, дайындап столға қойсаңыздар болады. Мінекей, мен котлеттерім дайын болды. Өте дәмді, сочный болып пісіп шықты. Видеомды соңына дейін қарап, каналыма тіркеліп, лайк басып қойғаныңыз үшін сізге көп рахмет. Арнамда келесі кездескенше аман сау болыңыз. Арнамнан алыстамаңыз. Осылай кешкі асқа, түскі асқа жасап көруге болады.